бұл қызық деректерге толы қызық екен бағдарламасы. Адамның көзі 10 миллион түсті ажырата алады екен. Бұл өте қызық екен. Ал енді ойыншылармен таныс болыңыздар. Тұрақты топ басшымыз Олжас Әлжан. Оның көмекшісі белгілі актер Дархан Сүлейменов. Қарсыластары тұрақты топ басшымыз Ақболат Өтебай. Оның көмекшісі актер Ғалым Амангелді. Ойын ережесімен танысайық. Бағдарламада екі топ бақ сынасады. Әр топта екі ойыншы бар. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Сұрақтар ұяшықтарға жасырылған. Әрбір дұрыс жауап үшін 10,000 теңгеден тігіледі. Топтар тақырып таңдау арқылы жауап береді. Залда жанкүйерлер болады. Қай топтың жанкүйері көп болса, сол топ ойынды бастайды. Егер ойыншылар сұрақтың жауабын таппай қиналса, онда жанкүйерлер жауап бере алады. Алайда бұл мүмкіндік тек бір рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Әр топ ұтқан қаржысынан сұраққа ақша тігеді. Дұрыс жауап берген топтың тіккен ақшасы жинаған негізгі қаражатына қосылады. Жеңілген топтың жинаған қаржысы күйіп кетеді. Топтың ұтқан ақшасы ойыншылар мен жанкүйерлерге теңдей бөлінеді. Суперкарта шап. Кэшбэк алыңызда инвестор атаныңыз. Толығырақ freedombank.kz-тен біліңіз. Суперкарт. Сіздің супер мүмкіндіктеріңіздің картасы. Ойын шартымен таныстық. Сайысты қай топ бастайды, соны анықтаймыз. Сонымен Олжас мырза, сіз бастаймыз деген сияқты. Жанкүйерлеріңіздің саны 46. 46. Ақмолат мырза, сіздікі 41. Аз болып тұр ғой. Әрине, сіздердің топ бастайды. Ең әуелі тақырыптармен танысайық. Спортшы күнделігі, әлем картасы, гүлдер, попкорн, мансап, қайда? Жасырын ұяшық, тәжірибе, марапат, салт-дәстүр, саясат, полиглот. Әне, күшті-күшті яшықтар бар. Біз таңғалымыз керек басында. Мен енді өзім спортшы болғандықтан. Олай, жеңіңізді түріп, олай көрсеттігі мой ма? Саясат. Мойын ба, олай деп. Өзім спортшы болғандан енді салт-дәстүр таңдаймыз. Попкорн ба? Әлде, онап тұрған басқасы бар ма? Салт-дәстүр жақсы, е? Салт-дәстүр қалай? Күшті бір естіліп тұрдан. Көрек. Тамаша. Жиендердің құрметіне мал атау дәстүрі қалай аталады? Көгінтіп, шаш сипар, құлын сыйлау. Ой, бұл. Жиендерге, жиен деген. Жиен деген жұрт, ерекше жұрт қой негізіші. Жиен келген кезде нағашыларға. Мә, дәстүрді күшті білетін адам сияқты, яғни бастаса. Жиен нағашыларға келген кезде қалаған нәрсесін алатын болған ғой. Бұл қазақтың салт дәстүрі. Сондықтан да мен өзім ойлаймын, құлын сыйлау деп. А? Біз мен ағылдатамыз. Не, дұрыс, ойлау. Бірақ қызық екенде отырғаныңыз есіңізге түсіп кетті ме? Не. Ойлау жол дұрыс болып отыр негізі. Негізі? Жиенге бәрін ешқашанда аямаған. Сондықтан біздің ойымызша Дархан екеуміздің шешіміміз құлын сыйлау. Тамаша. Құлын көгінтіп, шаш сипарлардың жазығы не? Олар қалдағанда жоқсыз ғой. Шаш сипар жиен үшін жай ғана шаш сипау болып қалатын сияқты да. Ана көгінтіп, оны түсінбедім негізі. Көгінтіп деп қоятын сияқты да ол жиенге. Ал мынау құлын сыйлау деген жиенге деген құрмет сияқты. Не деген жауап? Қабылдайық па? Қалай ойлайсыз? Артқа қарауға болмайды алдыға. Дұрыс жауап. Жарайды, үшінші болсын. Жарайды, болсын. Қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. Көгінтіп салтын кейде жиен құйрық деп те атайды. Бұл салт тек қыздан туған жиендердің құрметіне жасалатын. Ондағы мақсат құдалар арасында жиен немеренің де қадірлі екенін көрсету. Ал жолға шыққан кезде ата-анасымен бірге еріп келген кішкентай балаларға бұзау, құлын, қозы, лақ атайды. Бұл көгінтіп беру. Атаған көгінтіпін кейін бермей кету өнегесіздік, дүние қоңыздық саналған. Ал жиен құйрық сол отбасына жиен болып келетін балаға жасалады. Яғни нағашы жұртына келген жиен баланы құда күткендей сыйлап, оның үш қалауын еш қарсылықсыз орындаған. Кейбір өңірлерде 40 серкеш деп атаған. Ой, сонымен? Көгінтіп болды ма? Көгінтіп болды ма сонымен? Мен екі нұсқаны неғып талдамадыңыздар деп былай... Кешіріңізді ашы. Кетірдім ғой. Ол жеке. Құлын құлын деп отырып алдыңыздар. Ол жеке. Ғалеке, өзіңе қайсы сыңғайлы? Үш сұрақ белгісі тұрған қызық болып тұр негізі. Әлде қайда деген таңдаймыз ба? Қызық болсын. Қайда деген таңдай, іздек көрегім ба? Сүйдек. Цезарь салаты,
қай елде пайда болған? Мексика, Италия, Ресей. Аха. Но жалпы не... Ресей десе ма? Но Мексика деген Цезарға қатысы жоқ қой негізі Мексиканың. Цезар. Италия тамаққа жақын өзі. Италия тамаққа жақын. Цезар деген сөз жалпы сол Европаға жақынырақ қой. Бір былай қарағанда Мексикаға ондай болған жоқ. Мексика қимай тұр Цезарды. Мысалға Италия деген пицца мен круассандардың отаны ғой енді. Мексика енді өзіміздің жаңағы бес бармақ деп білмей отырсаң. Так. Ресейге қарай тартқым келеді өткені бар ғой. Мына Цезарь деп. Аха. Орысша сөз ғой. Орысша сөз ғой енді. Бәлкі Юрий Цезарь. Иә. Деп ойлаймын сол орыстар. Мен де сіздің ойыңызға қосылам. Аға. Деп тұрсың ба? Иә. Мен қазір өзім жауабыма негізі сеніңкіреп тұрған себебім өйткені Цезарь деген сөз енді орысша жаңағы нелерден естіп қалған, сериалдардан, кинолардан көріп қалған. Енді сол кітаптарынан да деп өтірі айтпай ақ қояйын, енді сол сериал киномен шектелейін. Ресей деп ойлап отырмын. Үшінші жауап. Оған Ғалеке қосыласыз ба? Мексика деп жарып, екеуміз Италияны таңдасақ. Жоқ, Ресей дегенге қосыламын. Ресей деп шынымен ба? Ана көңілі қалады. Көңілмен, жоқ. Жақсы. Ұтылып қалды. Жоқ. Дұрыс жауабын көрейік. Цезарь салатын атауына бола Италиялық асүйдің туындысы деп есептесеңіз қателесесіз. Бұл салатты тегі итальян америкалық аспаз Цезарь Кардини 1924 жылы жасаған. Салат Мексикадағы Тихуана қаласында пайда болған. 1948 жылы Кардини отбасы төп нұсқалық Цезарь соусының американдық брендін тіркеді. Ол әлі күнге дейін супермаркеттерде сатылады. Одан кейін соустың көптеген түрі мен оған бәсекелес басқа да брендтер пайда болды. Алайда бүгінгі күнге дейін Тихуанадағы Цезарь мексикалық мейрамханасы мәзірінде Цезарь салатының түп нұсқалық рецепті сақталған. Мексика. Енді оны орыстар жегендіктен Россия. Freedom Bank-тен бірегей дизайны бар суперкарт картасы. Бұл картамен сіз Freedom инвестициялық валютасында жоғары кешбек аласыз және инвестор боласыз. Сондай-ақ ақшаны 7 валютада жинай аласыз. Қалдыққа пайыздар ай сайын есептеледі. Суперкарт сіздің супер мүмкіндіктеріңіздің картасы. Толығырақ Freedom Bank кейзеттен біліңіз. Ал таңдаймыз. Қайсы таңдаймыз? Оңай емес. Мен жаңағы таңдаудан кішкене қателескендіктен ол жеке маған сәл бір кішкене бір өзімді бір беймаза сезініп отқан жайым. Ол таңдауды қатырамыз ғой, сен жауабын айтсаң болды ең бас. Таңдағанда попкорн таңдайшы. Попкорн? Актер болғандықтан ба, өзімізге бір кішкене жақындау попкорн таңдайшы. Титаник фильмдегі бас кейіпкер Розаның суретін кім салды? Актер Леонардо Ди Каприо. Режиссер Джеймс Кэмерон, апатта тірі қалған суретші Роза Эбботт. Жақында ғана осы киноны көрген болатын. Ал, сол кезде суретті білесіздер ғой, атақты сурет. Сурет, иә, ол негізі Леонардо Ди Каприо кинода салған болатын, бірақ оның қолымен салынбаған кино екен бұл. А, сурет екен. Сонда кімнің біліп отырмын мен. А, білесіз. Мен айтайын ба, айтпаймын ба деп шекеді. Жоқ, айтамын деп отырмын. Мүмкін қателесіп қалдым. Иә, иә, ол. Бірақ қателесіп. Сенесің ба маған, Дархан? Мен саған сенемін ғой. Сен осы суретте. Саған сенгенсің. Сіз айтпай тұра тұрыңыз. Айтпайын, айтпайын. Дарханның түйсігін көрейік. Қай түйсік? Мен түйсігін тексергілеріңіз келіп тұр ғой сонда. Мен енді өзім ойлаймын. Актер жалпы өзі суретші болып салған күннің өзінде де ол суретші сияқты сала алмайды. Ал? Аха. Дұрсау? Дұрсау? Иә. Ал режиссер Джеймс Кэмерон. Әрбір режиссер негізі суретші. Әне. Бірақ та оның мамандығы суретші емес. Әне. Ал? Сондықтан да мен өзімнің ойым енді ол жерде. Иә, иә, дұрыс. Өзімнің ойым. Апатта тірі қалған суретші Роза Эбботт болуы әбден-әбден мүмкін. Ықтимал, ықтимал. Апамды айтып тұрсыз ғой әжемді, иә? Және де мына жердегі есіме түсіп жатыр, осы Титаник туралы мен ақпараттық кино көргем. Сол жерде сурет салған кезде суретші негізі солақай екен да, салған адам. Бірақ оны кинода оңырқай қылып істеген ғой арнайы. Бірақ сол қолмен салған екен. Ал кім еді? Сол үшін суретші бұл жерде солақай. Ондай болса жауапты бірде айтайын. Ал? Қателесіп кетпесе мен мүмкін қазір жауапты дұрыс айтып, бұл дұрыс емес болып қалса ұят болып қалайын деп, режиссер Джеймс Кэмерон салды негізі бұл сурет. Кэмерон, иә? Иә. Сіз бұл жауапты сонда жаңағы мен ана әрбір режиссер суретші деген соған келіп тұрған неме сүйеніп айттыңыз ғой. Егер Джеймс Кэмерон салса, менің бас киімім жоқ әрине, бас киімімді аяғына лақтыратын едім. Иә.
Оны да нагыз талант болуп турсуз. Салган. 8 карда бир сырлы болуп турган. Ал кабылдайык, дурус жообун көрөйүк. Джеймс Кэмерон, екі туынсы бірдей 1,5 миллиард доллар табыса келген жалғыз режиссер. Және 11 Оскар жүлдесін алған «Титаник» фильміндегі Розаның суретінде Джеймс Кэмеронның өзі салған екен. Одан бөлек 2012 жылдың 26 наурызында тіс қаққан режиссер әлемнің ең төменгі нүктесі Мариан шоумасына түскен екен. Әрине, ол үшін Джеймс жоғары қысымға төзімді. Арнайы бейнекамералармен жабдықталған «Дипси Челленджер» құрылғысымен су астын зерттеуге барған. Және де бұл режиссер кәдімгі Мариан шоумасы бар ғой, өте терең ғой, қысым деген сұмдық, соған қорықпай түскен ғой. Ол бір, содан кейін қазір енді ол кезде «Титаниктің» көлемі сұмдық болды ғой. Қазіргі кемелер одан үш есе үлкен екен «Титаниктің», ойлаңыздаршы. Иә, лайнерлер бар ғой, неше түрлі демалатындар. Уақыт қандай жақсы, жақсы, өте дұрыс. 10,000 теңге құтты болсын. Ал рахмет, рахмет. Ақболат мырза, өзіңіз таңдаңыз ғой шоу. Енді енді бірінші қайда деп таңдап таба алмай қалдық. Енді спортшы деген күнделігі деген спорт жағынан қалай? Сәл жоқ, көзілдірікке қарасаңыз. Кешірім сұрайын деші. Әлем картасы дейді, ол жағынан көзілдірікке қарап айтып тұрмын. Көзілдірікке қарамай қойыңыз. Марапат дейді. Мансап? Мансапты көреміз бәлі. Мансапты ма? Мансапты қазір таппай қаламыз ғой. Онда сіз Олжас аға сияқты өзіңіз таңдап өзіңіз жауап берсеңіз бір керемет мәртік жасайтын едіңіз. Әлі, әлі. Қайсысын? Тіл ғой. Осының арасында отырып жаңағы әлем картасын көрейік па деп тұр, мен өзіміз әлем деңгейінде ойланатын жігіт болғанмын. Қабылдайық. Бәрекелді. Кастельфолид де ла Рокка қаласында жасы 80-ден асқан қарт адамдар тұрады. Бір ғана көше бар, ағаш жоқ. Аха. Көзілдірік шешіп қойын. Өте қызық сұрақ деймін. Жасын 80-ден асқан қарт адамдар сояққа апарып тастасақ не болады мысалы? Болса бір ғана көше бар дейді. Бір ғана көше бар болса, мына сол көшенің атауы сияқты ғой, да? Онда ол қала болмайды деді, онда ол. Рокка деген қаласында. Мысалы Қазақстандағы Текелі қаласында үлкен бір ғана көше бар, ұзын Текелі. Текелі де ма? Айтпақшы, ол да рекордқа кірген. Текелі қаласы, иә. 80-ден асқан қарт адамдарды оны аяққа апарып тастап не істейді? Хабарлама үшін ешқандай, иә. Бұғалаға дейді. Бір ғана көше бар дегенге ақылға қонымды, бір андай бір сондай не болады ғой енді. Ағаш жоқ деген сенгім келмей тұр. Өйткені бір екі ағаш болған жақсы ғой. Оңтүстік Америка жақтың қаласы ау деймін, сол жақ, сол материктің шамасы. Ол жақта ағаш бар ма ол жақта? Жалпы өсе ма? Кастельфолид де ла Роккада ағаш жоқ. Бұның жауабын бергеннен гөрі сұрағын оқу қиынырақ. Әбден қиналдық. Жалпы сіздің нұсқаңыз қандай болып тұр? Кастельфолид де ла Рокка қаласындағы менің бір ғана көше бар деген жауапқа өте сенімді болып отырмын, және солай боларына ешқандай күмәнім жоқ. Жалпы енді жасы 80-ден асқан қарт адамдар шынымен де ол жаққа бара қоймас деп ойлаймын. Кастельф немере шөберенің қасына жатпай ма? Иә, дұрыс айтасыз. Және ағаш жоқ дегенге сәл сеніңкіремей қарап тұрмын да, өйткені екеуміздің ортақ жауабымыз сонымен екі бола ма? Екі болады. Екі, яғни Кастельфолид де ла Рокка қаласында бір ғана көше бар деген жауапқа біздер нақты тұрақталдық деген үміттеміз деп ниеттеніп отырып жауап айтамыз десең. Қабылдаймыз. Дұрыс жауабың керек. Бірнеше ғасыр бұрын жартасқа салынған Кастельфолид де ла Рокка қаласын Испанияның көрнекті жері деп айтуға болады. Қала Каталонияда, Жирона провинциясының табиғи саябағында жанартаудағы лава ағындарының соқтығысуы нәтижесінде пайда болған базальт жартасының үстінде орналасқан. Деректерге сүйенсек, қаланың пайда болуы екі кезеңге бөлінеді. Шамамен 217 мың жыл бұрын мұнда тау жынысының іргетасы қалыптасқан. Қалада бір ғана көше және бір шіркеу бар. Мықты, мықты, мықты. Міне. Ла-лоп, ақшулар, ла-лоп. Жақсы, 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 жақсы. Жалғастырайық. Қалай? Не істейміз? Ойпырмай. Қай ашты тыңдаймыз? Екі көше болса таба алмай қалатын еді. Дәке, өзіңіз бір таңдаңыз. Осы жол мен таңдайын ба? Жәнді негізі сіз ол жерге осы бағдарламада жүрсіз ғой жалпы. Иә, капитан команда ғой.
қай ұяшықта қандай сұрақтар кішкене келетін сізге көбірек мәлім дегі білмеймін бұл жерде. Онда түрше, онда өзіңіз таңдаңыз, қайсын? Ал, енді? Ал, дәке, қайсын таңдаймыз? Жетіге дейін санайық бейтіп ше? Е. Жеті келсен ғой негізі. Кеттік. Таңдап көрейік, е? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жеті. Саясат келе берем ба? Саясат сұйыр тұрған ше? Саясат. Артынан бастап санай. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Гүлдер. Қызғалдақ. Қызғалдақ. Валюта ретінде қолданылды. Аллергиядан арылуға әсер етеді. Тек таңғы алтыда гүлдейді. Мәссаған. Валюта ретінде қолданылады дегенге. Неге сенбейсің? Неге сеніңіз? Қызғалдақ. О, аллергиядан арылу деген. Иә. Барлық қазақтар барып суретке түседі ғой қызғалдақ гүліне. Ол бір ғана уақытта ғана шыға ма? Негізі барлығымыз ауылда өстік қой. Қызғалдақты көрдік өз көзімізбен ше. Бірінші вариант валюта ретінде қолданылды дейді. Оған кішкене кемей тұр, өзіңіз айтпақшы болды. Екінші, аллергиядан арылуға әсер етеді дейді. Мен енді өзім міне 12 жыл болды аллергиямен ауырып жүргелі. Аллергиядан бір көп емін көрдім да, аллергиядан. Бірақ қызғалдақтан жасалған бірдеңе көмектеседі екен деген осы бір аллергияға бір ондай естімеппін мен, естімеппін. Сондықтан мен өзім ойлаймын. Тек таңғы алтыда гүлдейді. Енді таңғалдақ гүлдейді. Көріп жүрген тал түсте қызғалдақ теріп көрдік қой, сол кезде таңғалдақ гүлдейді. Сосын мынау күн шыққан кезде сәл жабыңқылап қарады ғой. Мен оңай емес болады. Миыңыз ашып кетті ғой деймін. Ол жерге менің нұсқам осы енді. Үшінші ма? Иә, үшінші. Сіз қалай ойлайсыз? Мүмкін көмек сұраймыз біздің артта отырған. Ондай шешім қабылдайсыздар ма? Қабылдады. Ойбай, көмек сұрайсыз ба? Бір көрермен тұрып жауап берсе, айта қойыңыз. Қабылдаймыз. Қызғалдақ мак гүлі. Аха. Бұрыс айтқанда, мактың культурасы апиын. Аха. Апиын кезінде валюта ретінде қолданған. Аха. Сенімді жауап, иә? Сенімді. Әне, апамыз. Валюта ретінде қолданғанбыз, иә? Қайдан шығып тұр, а? Валюта ретінде. Валюта ретінде қабылданған. Валюта, аха. Жақсы, көрейік. Қызғалдақтың отаны Қазақстан болғанымен, ол алғаш рет Нидерландта өсірілген. Бұл гүлді фламандық ботаник Карл Клузиус 1593 жылы Лейден университетінің ботаникалық саябағында өсіре бастаған. Ал 1634-1637 жылдары дала гүлдерінің бағасы шарықтап, тіпті валюта ретінде қолданысқа енген екен. Жақсы, жалғастырайық. Біздер енді таңдауымыз, енді ғалекең екеуміз таңдау отырып ойлана келе, ешқандай қысылмастан, сенімді түрде, ұяшық бар ғой, сұрақ беріп сұрақ. Жасырын ұяшық. Жасырын ұяшық. Ашайық. Көріп, не жасыратын бар? Ашайық. Ашайық. Немене, жасырын отырамыз ба? Кімне қысыламыз? Тәуелсіз мемлекет. Түйе шөлдегенде неше литр су шалады? 200, 114, 99. 200-ді қиям. Түйе ба? Қиям. Енді түйенің былай болмысын алып қараған кезде бір тоннаға жақындап қалады ғой негізі. 800, 900 килограмм бір тонна сондай болып қалады ғой енді түйе деген. 500 килограмм жылқы енді примерно. Иә. Соның 200 литрін 200 килограмм ғой былай қиып жіберсең асқазанына. Өйткені ол түйе деген бір апталап су ішпей жүре алады ғой. Иә. Оны 114 литр деген қазір сен бензин құйсаң мына тұрған Қызылордаға жете алмай қаласың мысалға. 200 литр керек. 200 литр. 200 литр деген. Жалпы менің қайын жұртым Ақтауда болған соң, Ақтауда түйе көп. Әне. Аха. Сол мен көп түйе көрдім сол Ақтау қорғанда. Аха. Бірақ су ішкен көрген жоқ. Мен өз өмірімде көп түйе көрген адам. Көп түйе көрген адам қарағанда. Ал сонымен? Қалай? Сіз өзіңіз бір пікіріңізді айтыңыз, сосын шешімді бірге қабылдаймыз бұйырса. 200-ге қимай тұрмын бірақ. Жарылып кетпей ме екен түйе? Тапшы заманда. Бірақ 200 қалай ол? Бәлкім 99 шығар деп ойлап тұрмын, бір түйсігім айтып тұр да, бәлкім 99 шығар. 100 литр да кем емес қой. Мен енді 200-ге көзім түсті.
Не болса да енді 200 болса 200 дейік. Кеңінен болған қалайсың ғой? А, сол мен нұсқа. 200. Иә. 200. 200. Қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. Ойсылғары ұрпағы климаты қатқыл, суы мен шөбі жоқ мекенде өмір сүретін жануар. Су мен шөпті үнемдеу аса маңызды. Нулы жерге тап болған түйе одан көп азық пен калория, су алып қалғысы келеді. Түйе бір ішкенде 114 литр су ішеді. Ал азықты сақтаудың биологиялық мүмкіндік беретін ең тиімді жолы бұл май. Түйе жеген шөптің көбін майға айналдырып өркешіне жинайды. Егер байқасаңыз, семіз түйенің өркеші қарынға салынған майдай доп-домалақ келеді. Тек тұрады. Одан түйе шөп жемей 4-5 ай жүруге қауқарлы. Ал арық түйенің өркеші де солып жатады. Міне көрдіңіз бе? Сіз енді батыстың жігітісіз ғой. Түйенің өркешін жеп көрдіңіз бе? Мен де Оралдыкімін ғой. Ақтаудан қыз алып отқан күйеуалдардың өз білмей отқаннан кейін мен маған ұят емес деп ойлаймын, білмеу деп. Секірсек. Ал таңдаймыз. Ал келесі яшық. Біздің таңдауымыз. Жаңа енді мысалы мен таңдадым ол жерге. Тәжірибені көрейікші. Тәжірибе. Тәжірибені көрейік. Тәжірибелі адамдарымыз ғой. Сәлем, сәлем. Бүгін қарапайым ғана тәжірибе жасаймыз. Жанып тұрған отты топырақпен өшіреміз. Ал енді сұрақты тыңдаңыз. Неге топырақ отты өшіреді? Немесе өшірді? Топырақ құрамында су бар. Топырақ оттегіні жабады, топырақ көмір қышқыл газын жояды. Аха. Негізі өртті сонда топырақ бірден кеме өшіреді ғой, сумен өшірілмейді екен ғой. Өртті. Мысалға бір тоқ жанып тұрады, иә? Тоқ кезде сумен өшірілмейді. Мысалға сен. Бұл жерде топырақты неге өртті өшірді? Өткені қалай білесіз? Өрт өшу үшін мен ойымша, негізі оттегіп барлық жерде жану үшін сонда көмір қышқыл газы болу керек қой, иә? Топырақ құрамында су ол келмейді. Болады, су болады ғой. Кімқа болады ғой. Жоқ, жаңағы видеода су жоқ ау. Иә. Иә. Ол біріншісі келмейді, топырақ құрамында су бар дегенге. Үшіншісі топырақ көмір қышқыл газын жояды. Осы көмір қышқыл газын жояды. Негізі мына екеуі де келетін сияқты да. Топырақ оттегіні жабады мысалы. Жаңа от жанбай қалады да. От өшіп қалады. Көмір қышқыл газы отты одан сайын газ не алып тұрады ғой. Жандандырып тұрады ғой. Сол көмір қышқыл газын жойып тастаған кезде от сөніп қала ма деген сондай бір ойларым бар да. Екеуі де кішкене келіп тұр да. Келіп тұр, екеуі де. Осы екеуінен таңдау керек сияқты бізге. Ал мен ойымша жаңағы от жанып тұрады ғой. От жану үшін бізге от тегі керек бірінші. Иә. Ауасыз жанбайды. Сол кезде топырақ жапқан кезде сол оттегі жоқ болып кететін сияқты, сол үшін жанбай қалады. Екіні таңдаймыз ба? Білмеймін, менің жүрегім соны қалап тұр. Болды ғой. Ал дұрыс таңдаңыздар. Сіздің жүрегіңізге сенемін. Екі қабылдаймыз. Дұрыс жауабын көрейік. Оттегі оттың жануына әсер ететін негізгі компонент. Егер отқа топырақ салса, онда ол оттегі мен ауаның өзара қатынасына кедергі келтіреді. Отқа оттегі бармағандықтан өшіп қалады. Қатты ақылды болып отырған сияқтысыз ғой. Рахмет, рахмет. Тамаша, мен ойлаймын, рахмет аға. Ондай қатты қуанатындай жауап болмаған сияқты. Кез келген оттың ауасын өшіріп тастасаң енді от ауамен жанады ғой енді. Бесенеден белгілі нәрсе ғой деңізші. Соны айтамын, соны ұзақ ойлануға да біз де таңғалдық соны. Сол үшін біз ашуланып саясат таңдап отыр аға. Саясат. Француз королі Людовик 19 елді 20 минут басқарған, 10 тілде еркін сөйлеген, 200 мысық асыраған. Ал, не дейсіңдер? 20 минут басқару деген. Қызық екен де. Ал, 20 минут. 20 минуттан кейін біреу. Мен ойлаймын. Біз қазір деген бір ғана неміз бар ғой, көрермендермен ақылдасу мүмкіндігіміз, иә, бір ғана мүмкіндігіміз бар. Мен осы жауапты біздің менің артымда отырған көзі қарақты көрермендер жақсырақ біледі деген ойым бар. Үмітпен, иә? Үмітпен, сондай ниетпен, парасат пайымен сөзді осылай көрермендерге қарай жалғағым келіп тұр. Орталарыңызда кім жауап береді? Иә, келсем. Сәл қиындау болады ау. Өкінішке қарай жауап жоқ. Жауапкершілікті мойындарына алғысы келіп тұрған жоқ. Шынында ешкім де ондай жоқ па? Алдыға қараймыз. 20 минут басқарған деген жауап ма? Қызық емес пе? Қызық болып тұр. Қатты қызық болып тұр, өйткені атып шығып
оны біреу деген басқарып атқан кезде садаға атып өлтіре салғанда он тілде еркін сөйлеген деген енді Людовикқа ілеседі. Бірақ он тілде еркін сөйлеп тарихта қалып қойған король қатты бір қызық не емес шығар, факт емес шығар деп ойлаймын. Ал сонымен нұсқа? Бір немесе үш болса деп ойлаймын. Таңдаңыздар қайсы? Бір мен үштің арасында таңдаған келіп тұр ма? Витек қалай болады? Қалсын, мен үш деймін. Кеттік. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Болды. 200 мысық асырады. 200 мысық асыраған дейді. Дұрыс жауабын көрейік. 20 минут басқарған дейді. Франция ханзадасы Луи Антуан 1775 жылы 6 тамызда Версаль қаласында дүниеге келді. 1830 жылғы шілде төңкерісінен соң француз королі Чарльз тақтан бас тартуға мәжбүр болып, билікті немересі Генриге беру үшін үлкен ұлының тақтан кетуін талап етті. Корольдің ұлы Ангулем герцогы Луи Антуан 20 минут билік еткен соң тақтан бас тартты. Сондықтан ресми деректер бойынша ол осы 20 минут ішінде Людовик 19-шы ретінде патшалық етті. Осыдан кейін Орлеан герцогы Луи Филипп 1-ші патша болып жарияланды. Патшалардың ішінде рекорд жасаған екен, е? Жақсы, жалғастырамыз. 20 минут басқарған жақсы екен. Дәке қайсы? Келесі яшы. Келесі яшық па? Спортшы күнделігі ұнап отырмаған? Иә. Өзіңізге? Спортшы күнделігі таңдап көрейік. Көрейік. Бұз каши ойыны қай спорт түріне ұқсайды? Бұз каши. Арқан тартыс, қызғу, көкпар. Бұз каши деген ойынды көрсетпей ма? Қызғу деген қызғу. Бұл тәжіктердің ойыны екен. А, тәжіктер. А. Бұз каши, тәжіктер ойыны. Бұз каши. Каша деген сөз ғой. Тәжіктерге келе ме? Көкпар тәжіктерге келмейді ау. Көкпар, е? Көкпар негізі қазақтар ғана ғой. Арқан тартыс жақындау сияқты, е? Тәжіктер елестеші. Арқан тартыс отыр. Бұз каши ойыны басталды. Тәжіктер, тәжіктер. Тәжіктер елестеші. Жақсы, жақсы. Не жақсы? Келеді бізге. Бұз каши деп қояды, е? Қызғу. Оның үстіне атты қоятын шығар енді олар. Тамаша. Енді көкпар мен жақында екеуі көкпар. Енді көкпар деп ойлаймын мен. Көкпар деп ойлайсың ба? Өйткені жалпы оларда иә. Сондай халыққа ортақ спорт қой, енді аттың үстіне барып. Бұз деген түріктің сөздері өзі ұқсайды ғой. Бұз ғой. Бұз ғой. А. Бұз. Онда көкпар келеді, е? Яғни бұлар бұзып жарып кіреді да. Мен бұзам, сен қаш деген сөз ғой. А, сондай ма? Жәй-жәй келеді бұл жауапты шыққан. Арқан тартыс келмейді онда. Жөнге келіп қалды. Иә, ол келмейді онда арқан тартыс. Бұз. Қызғу. Қаш деген сияқты ма? Бұз. Каши. Әй, қызғу сияқты. Қызғу ма? Иә. Каш. Сол жағы келіп тұр да, қаш деген сөз. Каш. Ал, сонымен жауап қайсы? Ал, сонымен жауап, жауап, жауап. Қызғу деп ойлаймыз бізде, соны таңдандыр күшті. Естейміз. Деген. Қалай? Қайсы? Бірден қазір былай істейікші. Қызғу, көкпар, қайсы дірес? Тез, тез, тез. Қызғу. Қызғу, бұл қызғу. Қызғу, тез, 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 жауап беріміз. Қызғу. Тәжіктерде бұз каши атты спорт түрі бар. Ойын қазақтардың жаппай көкпарына ұқсас келеді. Ерекшелігі тәжіктерде серкенің артқы сирақтарын кеспейді. Тіпті кей аймақтарда серкенің төрт сирағында бүтін қалдырып көкпар тартады. Бұл ойынды тәжіктер бұз каши деп атайды. Бұз ешкі деген сөз, ал каши қазақша айтқанда қашу, алып қашу деген мағынаны білдіреді. Сонда бұз кашидің толық мағынасы ешкі алып қашу дегенді білдіреді. Міне, бұзда ескі налда, жарайды, жарайды. Ештеңе етпей. Полиглот деген жалпы бірнеше тілді білетін адамды айтады емес пе? Адаспасам полиглот деп. Дұрыс, дұрыс. Ендеше мінекей өзіңіз қасымызда отырған білімді, парасатты. Онда таңдайға полиглот. Полиглот, yes. Суахили тілінде қай сөз саяхат деген мағынаны білдіреді? Сафари, автобус, шатқал. Суахили қай сөз екен? Тілінде қай сөз саяхат деген мағынаны білдіреді дейді? Қай сөз саяхат деген мағынаны білдіреді? Да, суахили тілінде дейді. Суахили деген достар. Бірнеше мемлекетте қолданылатын тіл. Суахили. Саяхат деген сөз. Сафари, сафари деген саяхат деген мағынаны білдіреді. Автобус деген шатқал. Сафари деген келеді ме? Автобус дегенге келмейтін шығар. Саяхат деген сафар ғой енді. Сұрақтың өзінде жауап тұрған сияқты. Иә. Мен ойлаймын. Иә. Сапар деп. Мен де сапар деп ойлаймын. Көршім болған сапар деп. Автобус. Автобуста саяхатқа келеді ғой.
қиналмастан қабылдайық десе. Бірінші сұрақ қабылдайық. Сапа. Дұрыс орын көрейік. Сафари. Суахили, Танзания, Кения, Уганда мемлекеттерінің екінші ресми тілі. Африка елдері дегенде көз алдымызға бірден сафари елестейтіні белгілі. Ал сафари сөзі суахили тілінен аударғанда саяхат деген мағынаны білдіреді екен. Жиырма мың теңге құтты болсын. Жалғастырамыз. Болсын. Жа, бізде анандай кең адамбыз. Жеңгендер үшін қуанамыз. Таңбаймыз. Мансап, марапат. Екеу қалды ма сонда? Е. Аз қалыпты ғой, е? Қайсынап тұр? Мансап деген Абай атамыз айтады ғой, мансап қума дейді ғой. Ал марапат деген бұл өмірде ол да мансапқа жақын дейсің. Ол да мансапқа жақын да. Сол шеше таңдамаймыз. Мансаптан гөрі марапаттаған жақсы да. Марапат таңдаймыз енді. Қызық екеннен жеңді мына команда деп мысалы марапаттап жатқанға. Ырымдап бір марапатты көрсек па деген. Онда жақын арада бір марапат. Жақсы жақсы марапат. Иә, марапат алып қаларсыз енді Дархан Сүлеймен мырза. Әмин әмин. Ашайық. Бұйырса. Телевидение саласының үздік мамандарына берілетін ұлттық сыйлық қалай аталады? Алтын сапа, тұмар, дарабоз. Тұмар ғой? Телевидение саласында ма? Соны білмейсіңдер ма? Тұмар деп тұрсыңдар ма? Тамаша. Бірден шатастық қызыдыған. Ал, телевидение саласының мамандарына берілетін ұлттық сыйлық қалай аталады? Сұрақ белгісі алтын сапа. Берілетін ұлттық сыйлық қалай аталады? Алтын сапа. Алтын сапа. Бар. Дарабоз деп. Дарабоз. Дарабоз келмейді ау. Дарабоз келмейді. Тұмар сыйлығына ие болды деген сияқты тұмар. Мысалы есіне ма? Алтын сапа сыйлығына ие болды. Қазақстан телеарнасының үздік журналисі. Рахман ағамыз. Рахман ағамыз мысалы. Ең үздік жүргізушісі. Тұмар сыйлығына ие. Деген күшті естіледі? Келеді. Рахмет, рахмет, рахмет. Тұмар. Немесе алтын сапа сыйлығына. Алтын сапа келетін сияқты, е? Тұмар деген андай. Сонымен жауап? Тұмар екен, тұмар екен. Қабылдайық. Тұмар жауабын көрейік. Дұрыс жауап тауып қойды олар. Көрейік. Ұлттық телевизиялық бәйге 2017 жылы Қазақстан Республикасы Мәдениет және Ақпарат министрлігінің бастамасымен құрылған. Сыйлықтың негізгі мақсаты кәсіби қоғамдастықтың жыл сайынғы әділ бағалауы арқылы Қазақстандық телеиндустриясының дамуын ынталандыру. Жыл сайын журналистер мерекесінің қарсаңында берілетін ұлттық сыйлық тұмар деп аталады. Дархан деген анық болмай атыр. Жақсы, ең соңғы ұяшықты ашайық. Мансап таңдаймыз. Мансап қай кәсіп түрі бар? Иттердің құлағын тазалаушы. Жануарларға арналған қоректің дегустаторы. Әне. Омартадағы араларды санаушы. Онда оны санаған ешқандай пайда жоқ шығар. Сондай ау. Иә. Ол ше талпа бір бригада деп жаңағыдай қарайды ғой енді оны сан сан санына жетпейсің ғой дейсің. Иә, санына жетпейсің ғой. Иттердің құлағын тазалаушы. Ол да бір керемет мамандық деп есептеймін өз басым. Мысалы қатты қиындық жоқ, құлақты алдың тәлекті салып жібердің тек қарсы тұрсыз. Мысалы Бурабайда жауап... мысалы балық салып тұрушы деген мамандық бар екен. Судың астынан келеді балық ұстап отқан кісілерге мысалы балық салып отыр. Қытайда Қытай панда құшақтаушы деген мамандық бар. Панда құшақтаушы, иә иә естігенім бар. Не үшін құшақтайды панда? Екінші жауапты бірден таңдай салайық деп ойлаймын. Әлде жануарларға арналған қорек дегустраторы дегенде не естігем? Ол кинодан көрдім ба? Әлде иә. Оны сосын жеп жануарға мынаның дәмі жақсы деп айтқанда ол түсіне қоям ма деп қоямын енді өзім. Қалай болады екен? Бар ау анау бір иттердің құлағын тазалап отқаннан гөрі сол жануарларға бүйтіп кішкене тамақ әзірлеп бергенде қайырлысы дейсің ғой. Иә. Бір патшаның иттеріне бір күшті күшті тамақтар келетін шығар мысалы. Иә, мынау керемет тамақ деп та. Иә. Патшаға айтады ғой да, неге емес. Ит жеп алады ғой, оны айта алмайды ғой қандай болып шыққанын. Сол себепті ең оңай жұмыс сияқты осы. Екі ма? Қай кәсіп түрі бар? Бір ма? А, бір ма? Қайсы? Бір ма? Қойдым біреу дейді. Бір болса бір онда. Бір болса ешқандай қарсылық жоқ. Бір болса бір онда. Қатпашы, шешім қабылдаңыз. Мен капитан ретінде Ғалекеңнің бір ма? Бір ма дегеніне жануарларға арналған
қоректің дегустаторында болуы біздің ғалым екеумізге қатты ұнап тұр, иә? Иә. Бірақ бірден ұнап тұр. Иә. Кім білсін оны емес, иә? Бақытты жануарлар шығар, кім білсін дейсіз ғой. Ал сонымен жауап. Енді құлағын тазаламаса үй өмір сүреді. Жануарлар дұрыс тамақ жесінші. Екі. Жақсы, қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. Жануарларға арналған қоректің дегустаторы. Жақсы жалақы әкелетін жұмыс түрі. Бастапқы деңгейдегі мамандарға әдетте жылына шамамен 30 мың доллар төленеді, ал тәжірибелі маман жылына 75 мың доллар табады. Ата айтып тұрғандай, бұл премиум брендтің қатаң сапа стандарттарына сәйкес келетініне көз жеткізу үшін жануарлар қорегінің дәмін татып көруі тиіс адам. Тапсырыс берушілер иттерге немесе мысықтарға арналған консервілердің жаңа партиясына келіп, дегустаторлардан оның дәмі мен иісіне қатысты бағасын алады. Кәсіби дегустаторлар иттерге ұнамайтын және олар қабылдай алмайтын иістерді шебер анықтайды. Міне. Мінекі, құрметті көрермен, 12 сұрақ түгел қойылды. Ал бізге жеңімпазды анықтау керек. Сол үшін біз 13-ші сұрақты қоямыз. 13-ші сұрақтың тақырыбы қазақ баспасөзі. Бәстіге 40 мыңда 40 мың болып тұр ма? 30 мыңда 40 мың. Біздер енді бәстіге етін болсақ, бұлай тігеміз деп ойлаймын. 30-ды тігейік та, онда алып қалайық. Айгерім, сенде топ ететін кез болды екен. А оны істейміз, алып қалсақ не болсын? Мысалға біздер толық тікпей былай өзімізге алып қалсақ, өзіңіз білесіз, құдай ау. Не істесеңіз де қолыңызда. Онда аз маз алып қояйық. Сонымен бәстігілді енді сұрақ. 1937 1991 жылдары Егемен Қазақстан газеті қалай аталды? Еңбек туы, еңбекшіл қазақ, социалистік Қазақстан. 20 секунд уақыттарыңыз бар. Студияда тыныштық. Мен де сол ойлап тұрмын. Қазір еңбек туы кемейді. Еңбекші қазақ. Мен білетін сияқтымын соны. Рас па? 37-91, иә? Иә. Бұл кезде не болған жоқ қой? Тәуелсіз болған жоқ қой, Қазақстан болған жоқ. Ол бір секунд қалды. Екінші басын. Дұрыс па? Уақыттарыңыз өтті. Ақболат. Тамаша, біздер баяғыда таңдауымыз жасап, еркін отырған жайымыз бар. Ал. Мінекі, нұсқа таңдалды. Әлі таңдай алмай отырғанына таңым бар. Кімнің қанша бәстіккенін көрейік. Еңбекшіл қазақ деген біздер түсініп отырмыз. Олжас мырза бар сомасын тіккен екен. Қандай қазақ деген? Ақболат мырза сақтықта қорлық жоқ деп 20 мың теңге тіккен екен. Енді нұсқаларыңызды көрейік. Сонымен Олжас мырза екінші нұсқаны таңдады. Ақболат мырза үшінші нұсқаны. Неге? Өйткені 1937 жылы еті отырдан жаңа шығып ашаршылықтан кейінгі жылдар ғой. Енді Егемен Қазақстан газеті оны біз еңбек деп оны қазақша бір еңбекшіл қазақ деп газеттің атын қазақша қоймады деп ойлаймын біріншіден. Сонымен нақты енді былай деп дәлелім жоқ, бірақ социалистік Қазақстан деген көбірек келетін сияқты. Еңбекшіл қазақ деп жаңа таңдаса, өте қуанып отырмын. Ал, ол кісі неге қуанып отыр? Неге соны таңдадыңыз? Біз неге екін таңдадық па? Өйткені Дархан мырза іштей сезіп отырмын дейді, екінің жауабы дұрыс сияқты деп. Сондықтан біз ақылдаса келе, Дархан Сүлейменовтің көріпкелдігін пайдалана отырып, ақылдаса келе сол екін таңдадық, еңбекшіл қазақ деп. Иә, ақылдаса келе неге оны таңдадық, Дархан мырза? Неге таңдаған себебім енді 37-91-де негізі Қазақстан деген ұғым болған жоқ қой ол кезде. 37 мен 91-де мен анау Тарзаман несіне түстім ғой сериалына. Көрдіңіздер ма? Сол кезде еңбекшіл қазақ деген мен бір газеттерді көріп қалғам сол замандағы ше. Ал жарайды, ал. Қош делік. Сонымен дұрыс жауабын көрейік. Дұрыс жауабы. Сатсал. Міне, рахмет. Нағыз еңбек. Ағатай. Иә, сонымен 20 мың теңгені 43 адамға бөлгенде 1162 теңгеден бұйырады. Жеңімпазымызды құттықтайық. Бәрекелді. Рахмет. Осыны мен бала кезімнен армандадым, 3 жасымнан бері. Осымен бүгінгі бағдарлама аяқталды. Қызық сәттеріңіз көп болсын.